Бәріңізге сәлем, достар! Сендермен бірге қайтып оралған Назеркеден сәлем. Рубрика демей, мен Ютубтан неге кеттім? Бірінші точкадан бастайын. Мен Ютубтан кеткен себебім, Ютубта менде охват болған жоқ. Иә, болды. Back to school, менің күнделікті товарларым, менің ежедневный макияж дегендерім менің рекке кірген болатын. Көрсеңдер болады. Менің каналыма кіргенде ең бірінші болып солар тұрады да. И маған ол ұнады. Иә. Енді Ютубтан кеткен нақты себебім: менде охват төмен болды. И мен делаю, мен негізі көп блокноттарыма, енді блокноттар дейсіз ғой, соған менде жеке ноутбук болса екен деп армандағанмын. Мен бірінші ноутбук заказ бергенмін. Ноутбуктың енді сөмкесі керек қой. Бізде сумкасы ой, сулпакта өте қымбат болды. Өте қымбат. Слишком много қымбат болды. Оны алғым келген жоқ. И то мынандай қалың түрі 40 мың болды. 50 мың ба, 40 мың болды, шынымды айтайын. Ал арзан түрі 10 мың теңге. Ол жұп жұқа, мынаны пакет сияқты түсіп қалады да. И мен Каспиді ашамын, Каспиге кіріп, заказ беремін, заказать етемін. И ол бір аптада келеді. И қасым мышка заказ беремін. Мышкасы мына Сулпакта қымбат болды. Неше? 17 мың болды. И мен деген негізінде телефон алғанда серый түстер, яғни титан түстерді ұнатамын. И мен бұдан да титан цвет заказать етіп алғанмын. И мен мына мышка заказать еткенмін. Вот. И қазір распаковка жасайтын боламыз. Негізі несімен ашқан дұрыс сияқты? Коробкасын, бірақ коробкасын лақтырып тастаған болатынбыз. Гарантия салып қойдық, иә. Вау, и бұның іші осындай, көрсетіп қояйын да. Так, ашайын. Маған титан түстері ұнайды, титан, серый, осындай түстер ұнайды. Андай цветтер ұнамайды, қара, қызыл дегендер цветтер болады ғой мысалға, ондайлар ұнамайды. Қазір сіздерге ашып, бірге распаковка түсіретін боламын. Титан мен серый цветке заказ берген болатынмын. И, достар, міне, келді менің заказым. Ал, достар, енді распаковка жасаймын. Менде негізі, шыны керек, терезенің алды күшті болып, атмосферный қылып жасайын ба десем, терезенің алды енді сыймады. Ноутбук үлкен екен, көрініп тұр кәдімгідей. Енді, міне, жерге жасайын деп тұрмын. Ноутбукты қосу үшін осылай басамыз. Вот осылай қосылады, достар. Мен әлі мына жақта авасын өзгерткен жоқпын, өзгертуім керек бұйырса. Достар, мынау менде сразу мына кино жаққа шығып кете береді, реклама. Білмеймін, мына кетіру қалай кетіретінін білмеймін. Мынадан да былай на старт басайын. Так, осылай мынаның бәрін кетіріп тастаймыз. Так, осылай кетіреміз. Вот менің ноутбугым осы, достар. Бұл жерде енді мына жақта WhatsApp бар. Менде WhatsApp тікелей кіріп тұр, менде QR кодпен кіру деген жоқ, кәдімгідей кіріліп тұр. Мен новый чат жасағым келеді. Мына жақта қараңыздар, мына жақта CTRL деп тұр, соны басамыз. И соған қайшы, ой, соған қарсы CTRL N-ді басамыз. Ендігі кезек менде мына жақтан кірейін, поиск, яғни бізде приложение CapCut бар, менде видео монтаждауға аниматик бар, видео монтаждауға интернет старт бар, Microsoft Office бар, тағы не бар? Тағы менде TikTok бар, Telegram бар, және де блокнот, безопасность Windows, камера, календарь, калькулятор, камера. Әлі мен дұрыс не істеген жоқпын, өзгерту керек. Мысалы, камераға осылай түссек болады. Енді бізде кезек, мен мына нені ауыстырғым келіп жүр. И мына жақта, достар, бізде Ютубқа кіруге болады. Ютубқа қалай кіреміз? Мына жақта тұрған үшіншісін басамын. Мен осыны иксті басып жауып кетемін. Қазір, міне, мына жақтан шықты, осыны басамыз. Вот мына жақта Келінжан, жігіттер, ойбай, жігіттер ғой, Сезім бағы, Келінжан, Шымкент, Зың Күлпаш, ойбай, Күлпаш, сосын мына жақта блогтар. Короче, и мен өз каналыма осылай кіремін, осыны басамын. Қазір менің каналымды көресіздер. Вот, айтып отырмын, міне. Мына жақта менің обложкам бар, Наз Ерке деген. Ендігі кезек менде Телеграм каналда. Соңғы приложение ретінде соны көрсетіп жіберейін. Вот, менде Телеграм осындай. Менің өзімнің, айтпақшы, Телеграм каналым бар, мына қараңыздар. Егер сіздерге видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып. Осымен видео аяқталды. Всем пока!